Инстаграмда хит болып жатқан осы бір салатты жасап көрмесем болмайтын болды ғой. Алдымнан қайта шығып, бір жасап көріп едім, маған қатты ұнады. Сіздер де жасап көруге кеңес беремін. Өте оңай, қарапайым, бірақтан өте андай хрустящий, қытырлақ бір күшті салат болып шығады екен. Тәбет ашатын. Ең алдымен осылай бір нанды турап аламыз да. Мен бірақ бір нанның барлығын қолданған жоқпын, жартысын қолдандым. Ыстық қызып тұрған майға осылай қып-қызыл етіп қуырып аламыз. Одан кейін рет-ретімен көкөністерді, салатқа қажет өнімдерді турап аламыз. Салат жапырағы осындай мөлшерде. Маған осы рецептпен, осы немен мөлшермен бір 6 тарелка шықты ғой. Сосын 4 жұмыртқа, қайнатып алған жұмыртқаны ірілеу етіп осылай турап аламыз. Алдын ала пісіріп алған тауық етінде турап аламыз. Балғын свежий, хрустящий болып тұрған қиярды бір 2-3 штөгін осылай турап аламыз. Қарап тұрсаңыздар, мына салат өте қарапайым, өте дәмді, әрі жылдам дайын болатын ең оңай салаттардың бірі екен. Оңай салат рецептеріңіздің қатарына қосып дайындап көріңіздер, өкінбейсіздер. Бірін үстіне салып осылай салатымызды жинаймыз да, үстіне тұз қосуды ұмытпаңыздар. Жүгеріні, майонезді қосып жақсылап араластырып аламыз. Осымен салатымыз дайын. Ендігі кезекте дәмін тату ғана қалды. Маңызды ескеретін жайт, дастарханға тартудың алдында ғана майонезді қосып, сосын сразу дастарханға тартыңыздар. Сол кезде салаттарыңыз хрустящий болып, свежий болып тұрады. Жасап көріңіздер, дастархандарыңызға берекелі, тойымды әрі уақыттарыңызды үнемдейтін салат екен. Енді дәмін татып көреміз. Хрустящий қарыс-құрс салаттардың бірі дайын. Ас болсын.